Су перісінің тұтқыны. Бір шаруаның екі ұлы болыпты. Үлкені әм ақылды, әм кез келген жұмыстың жөнін білетін шаруақор, қолынан келмейтіні жоқ ісмер екен. Ал кішісі мінезі де оғаш, еңбекке де икемсіз бір байғұс еді. Ештеңеге араласпайды. Күн ұзақ тоғай аралап, теңіз жағалауын шарлап, сыбызғысын тартып жүреді де қояды. Сиыр бақтырып көрбеді, болмады. Ол сыбызғысын сызылтып отырғанда, сиырлары бей-берекет жайылып, біресе бидайға, біресе сұлыға түсе берді. Тым құрмаса, шошқалыққа да жарамады. Бұл өзге дүниені ұмытып, сыбызғысына елігіп кеткен кезде, шошқалар қорсылдап, жұрттың бақшасын қопарып тастады. Шаруаға қырсыз, әуенге әуейі жігітке әкесі әбден ашуланады. Ақыры бір күні үйден қуып шығады. Басында баспанасы, ішер ас, киер киімі жоқ сорлы бозбала қатты қиналады. Аш-жалаңаш теңіз жағасын кезіп, неше күн жүреді. Сосын өмірден түңіліп, соңғы рет сыбызғысын шалады да, биік жарқабақтан ақжал толқындары буырқаған теңізге қарғып кетеді. Түпсіз тереңге шым батқан жігітке су перісі сұлу бикеш жүзіп келіп, қолтығынан демеп құтқарып қалады. Құшақтап жүзген күйі елсіз күнсіз бір ен аралға барады. Мен сенің жаныңды алып қалдым. Сол үшін сый тартып, серт беруің керек, дейді жігітке су бикеші. Не сыйлап, не деп серт беремін? Түгім жоқ. Ендеше өзіңді сыйла, менің күйеуім болуға серт бер, дейді су перісінің қызы. Жігіт қалай жауап берерін білмей қатты сасады. Су перісіне үйленгенді кім көрген? Ар ойлап, бер ойлап, 3 күн мұрсат сұрайды. Су бикеші басын изеп, теңізге сүңгіп, көзден таса болады. Бейбақыт бала ұшан судың ортасындағы қылтанақсыз тақыр аралда жападан жалғыз қалады. Тіске басар тамақ жоқ, қорек болар тамыр, шөл қандырар су да жоқ. Бас сауғалар ағаш тал өспейді. 2 күн өтіп, 3-ші күн туғанда, жігіт өзінің пері қызына бірден келісім бермегеніне өкінді. Сол-ақ екен, су бикеші жетіп келеді. Қалай жігітім, үйленесің бе маған? дейді. Жігіт сөзге келмей келіседі. Сол сәтте төңірек кілт құбылады. Елсіз аралға ажар бітіріп, тал терек, жеміс ағаштары өсіп шығады. Әп сәтте сәулетіне тіл жетпейтін зәулім сарай пайда болады. Сарай ішінде жұмсақ орындық, дивандар қатар-қатар тізіліпті. Едені айнадай жарқырайды. Дөңгелек столға дастархан жайылып, неше алуан тәтті тағамдар, хош иісті қымбат шараптар қойылыпты. Қызметшілер ләббайласып сыр қағады. Су бикеші өзіне қараған перілерін жиып, қызық думан той істейді. Сөйтіп жігіт екеуі ерлі зайыпты болып тұра береді. Біздің бозбала үшін қамсыз қайғысыз мамыржай тіршілік басталады. Бәрі дайын, түк істемейсің, ештеңеге бас қатырмайсың. Күні бойы сыбызғысын құйқылжытып, су перісінің көңілін аулайды. Су бикеші де күйеуінің сыбызғысын сүйсіне тыңдайды. Бірақ әр бейсенбі сайын
бір жаққа кетіп қалып жүреді. Әуелде бұған назар аудармаған жігіт келе-келе күдіктеніп, әйелінен бейсенбіде қайда баратынын сұрайды. Су перісі жауап бермейді, қабағын түйіп. Ешқашан мені аңдушы болма. Онда өзің осы арадан қуыласың. Ал мені мәңгі бақи қайғыға батырасың, дейді. Жігіт пері келіншектің сөзіне құлақ асып, біраз уақыт алаңсыз күн өткізеді. Алайда уақыт олса көңілі қайтадан алабұртып, күдік құрты жегіді жейді. Бұл қайда, кімге барып жүр, деп ойлай береді. Ал су перісі қызметші күндерін ертіп, бір бөлмеге кіріп кетуші еді. Жігіт енді сол бөлмені көрсем деп маза таппайды. Кезекті бір бейсенбіде келіншегі әлгі құпия бөлмеге кіріп, есігін бекітіп алған соң, жігіт бөлме қабырғасын бұрғымен тесіп, тесіктен сығалап қараса, еш құпия қызығы жоқ. Бөлме ортасында үлкен алтын астау тұр. Күңдер әйелін жуындырып жатыр. Қызық екен, бұны неге жасырады, деп айран асыр болады жігіт. Кешке әйелі қара көйлек киіп, қара жамылып келеді. Жүзі де қайғылы, ренішті. Не істедің сен? Неге мені тыңдамадың? Енді сенің бұл арада қалуыңа болмайды. Ал мен өзіңнен айырылып, арылмас қайғыға душар болдым. Кет, жөніңді тап, дейді. Жігіт қанша жалынса да көнбейді. Тіпті бір түн бірге болайықшы деген өтінішіне де илікпейді. Кенет сәулетті сарай, мейуалы бақ ғайып болып, жігіт жамау-жамау шоқпытымен елсіз аралда қалған баяғы қалпына қайта түседі. Су бикеші оны қолтығына қысып, жүзе жөнеледі. Жағаға шығарып, қоштаспастан бұрылып, сүңгіп жоғалады. Жігіт түкке түсінбей мәңгіріп, жағалауда ұзақ отырады. Сосын сүйретіліп, үйіне беттейді. Қыстаққа келсе, бәрі басқа, бәрі бейтаныс. Адамдар да, үйлер де, әке-шешесі, ағасы жайлы сұраса, ешкім ештеңе білмейді. Тіпті олардың аты жөнді естімеген болып шығады. Ақыры қыстақтағы дін басы шіркеу кітаптарын ақтарып, ол адамдардың осыдан 300 жыл бұрын дүние салғанын анықтайды. Мұны естіген мезетте жігіт жұрттың көз алдында құм болып үгітіліп өліп кетеді. Тек сыбызғыда күйлеген шерлі өксікті сарыны ғана алыпты. Тас қараңғы түнде теңіз жағалауына барсаңдар, естулерің де мүмкін.